Рухани жаңғыру бағдарламасы дер кезінде қабылданды деп ойлаймын. Енді қазір соның қорытындысы шығып жатыр ғой. Біз ақпарат және коммуникациялар министрлігі жанындағы Қазконтент акционерлік қоғамының әдебиет порталы және тарих порталы e-history интернет жобалардан боламыз. Осы рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыруға атсалысу ақпаратты қолдау негізгі мақсатымыз. Осы мақсатты жүзеге асыру үшін осы Ақмола облысы әкімінің туризм саясат жөніндегі кеңесшісі Иғали Марат Несіпқалиұлының тікелей қолдауымен осы Ақмола облысының аудандарына елге сапар деген интернет елге сапар деген жоба бойынша шыққанбыз. Осы жол сапарымызда біз төрт ауданды аралап өттік. Оның ішінде алғашқы сапарымыз мына Бұланды ауданындағынан басталды. Осы Бұланды ауданында Алтынды ауылынан бастадық. Бұл Алтынды ауылынан бастауымыздың да себебі бекер емес. Сол ауылда жаңағы қазақтың әдебиеттану ғылымына үлес қосқан үлкен көрнекті ғалымымыз Тұрсынбек Әкішұлының ауылы. Осы ауылдағы ауыл адамдарымен кездесіп, Тұрсынбек Әкішұлының жаңағы туыстарымен кездесіп, өмір баяны мен сол елдегі рухани жаңғыруға байланысты атқарылып жатқан шаруалармен таныстық. Одан кейін қазақ даласының осы әсіресе Көкшетаудан шыққан әйгілі төрт сал серінің бірі Балуан Шолақтың елінде болдық. Бұланды ауданының Тасты Өзек, бұрынғы Красный Кордон сол ауылда болып, Балуан Шолақтың ұрпақтарымен кездесіп, бұған дейін айтылмаған кейбір өмірінің сырларына қанықтық. Бұдан кейінгі сапарымыз Біржан Сал ауданында жалғасты. Біржан Сал ауылында Біржан Салдың елі сал серілердің сол бұл жерде де тарихи мәдени ескерткіштерге қатысты көптеген объектілер бар. Соның ішінде Абылайдың қара жолы, Біржан Салдың зираты деген сияқты. Бұндағы мәселе негізгі зираттарды, ескерткіштерді айналып қарап өту емес, осы арқылы елге қандай рухани жаңғырудың дүмпуі қалай жетіп жатыр, ел қалай қабылдап жатыр дегенді жаңағы біз сезіну болды. Жергілікті мектеп оқушыларымен, ауыл адамдарымен кездесу барысында осы рухани жаңғырудың өте халыққа үлкен қозғау салып жатқанын көрдік. Халықтың үлкен қуаныш, бір ұмтылыс, құлшыныс пайда болғанын көрдік. Бұл әрине осы рухани жаңғырудың елбасымыздың саясатының ел жақсы жүзеге асып жатқанын көрсетті деуге болады. Бұдан кейінгі сапарымыз Зеренді ауданында жалғасты. Зеренді ауданында бұнда да сакраль дейді ғой, киелі жерлер өте көп. Біздің орта жүздің ұлы ханы Уәли ханның зиратында болдық. Және де сол жерде Қазақстан Қарақалпақ тауының етегіндегі Қазақстан ауылында болып ауыл адамдарымен кездесіп, мұнда да жаңағы мектеп оқушыларымен, ата аналарымен кездестік. Сосын мынау Зеренді ауданының батыс солтүстік оңтүстік батыс өңірлерінде болып әйгілі қазақтың әйгілі аналарының бірі Ақан серінің әніне арқау болған Балғадиш анамыздың басына барып зиярат еттік. Және де сол Кеңөткөл ауылына, Қошқарбай ауылында болдық. Осылардың бәрінде үлкен бір рухани тағылымды болды деп ойлаймыз. Көкшетау қаласында Ақмола облыс орталығы сапарымызда жаңағы мұнда да киелі орындарда болдық, мәдени әдеби іс-шараларға қатыстық. Осы жерде жаңағыда айта кетеріміз, мәдениет бөлімінің басшысы, басқармасының басшысы Сәуле Бөкейханқызына, сосын жаңағы мәдени ескерткіштерді қорғау бөлімінің басшысы Серік Батырбекұлына ерекше алғысымызды айтқымыз келеді. Бұл елді аралау барысында біз көптеген мәліметтер жинадық, құнды мәліметтер. Осылардың барлығын біз өзіміздің жаңағы порталдарымызда жариялайтын боламыз. Біздің әдебиет порталы мен тарих порталы күніне 20 мың адам кіретін, жаңағы бүкіл әлемге тарайтын, қазақ контенттердің басын біріктірген үлкен әдеби жаңағы ақпараттық арналар болып табылады. Сондықтан біздің осы сапарымызда жиналған материалдар осы рухани жаңғыру бойынша жасалып жатқан осы облыстың аудандардың жұмысын көрсетуге үлкен септігін тигізеді деп ойлаймыз.